Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Сіздерге бүгін еңбек кезетке тіркелу, яғни сіз ИП ашсаңыз, міндетті түрде еңбек кезетке тіркелу керексіз. Қазір сізге қалай еңбек кезетке тіркелу керек, қалай еңбек кезет дегеніміз не, сол бойынша айтатын боламын. Ал олай болса, іске сәт. Бірінші біз еңбек кезет деп Google-ға қоятын боламыз, яғни Google, Яндекс өзіңіздің браузеріңізге байланысты қарап. Бізде электронный биржа тұруда шығып тұр, еңбек кезет. Соған басамыз. Соған басқаннан кейін войти деген кнопкаға басамыз міндетті түрде. Сіз егер бірінші тіркелмеген болсаңыз, бірінші регистрировать дегенге басамыз, бірінші тіркелеміз. Бұл жерде сіз работодатель дегенге тіркелесіз. Одан кейін мына жерде почтаңызды қоятын боламыз. Біздің почта бұл жерден копировать етіп қойсаңыз болады. Өшіреміз, қоямыз. Қойдық. Одан кейін қазір қараңыздар, бұл жерде пароль. Яғни сіз еңбек кезетке тіркелген кезде қандай пароль қоясыз, ұмытып қалмаңыз. Сол себептен жазып аламыз міндетті түрде. Так, бізде қазір пароль қоямыз. Сазат аккаунт дегенге басамыз. Сазат аккаунт дегенге басқаннан кейін сіздерде проверить почту деген кнопка шығады. Соған басамыз. Соған басқаннан кейін міндетті түрде почталарыңызға кіресіздер, почталарыңызға еңбек кезет сайтынан сілтеме келетін болады. Еңбек кезет порталынан сілтеме келді, соған өтеміз. Соған өткеннен кейін төмендегі батырмаға бассаңыз болады. Төмендегі батырмада басқаннан кейін сізге тағы да еңбек кезет сайтына кіргізетін болады. Бұл жерде қазақшаның жанында кабинет деген болады. Мой кабинет дегенге басамыз. Мой кабинетке басқаннан кейін сіздер және тіркелдіңіздер, барлығы дұрыс болды. Енді бұл жердегі добавить деген кнопкаға басамыз. Добавить кнопкасына басқаннан кейін сіздер тағы да толықтай тіркелу керексіздер. Тағы да сіздерге айта кететінім, егер де мына ИП-ның, өзіңіздің ИП-ның атын барлығын білу үшін кабинет налогоплательщикаға басып, бұл жерде войти по ЭЦП дегенге басамыз, одан кейін өзіміздің ЭЦП-ңызды таңдайтын боламыз. Бұл жерде ЭЦП-ның паролін жазасыз. Бұл жерде қараңыздар, вид деятельность дегенге қараңыздар. Біздің вид деятельность қазір кабинеттен қараймыз, қандай ашылған. Оптовый торговля дегенмен ашылған екен. Бізде оптовый торговляны қараймыз. Міндетті түрде өзіңіздің, бұл жерде өзіңіздің окетіңізді қойсаңыз болады, немесе соған сәйкес келетін окетті қойсаңыздар болады. Бірақ қазір регистрация бағына өткеннен кейін қайтадан данныйларды өзгертуге болады. Оны бәрін қазір алдағы уақытта көрсететін боламын. Бұл жерде бізде оптовый разночный торговля, ремонт дегенге басамыз. Сосын бұл жерде қараңыздар, формы собственное дегенге, частное собственное дегенге басамыз. Одан кейін город дегенге сіздің регистрация қай қалада өткен, сол бойынша қоямыз. Яғни по месту нахождения ИП-ны қарайтын боламыз. Бізде Байқоңырске қараймыз. Астана қаласын таңдадық. Одан кейін Байқоңыр таңдаймыз. Одан кейін выбор дегенге басамыз. Сосын мына жерде тағы да кабинетте көреміз. Адрестердің барлығын осы жердегіні қойсақ болады. Копировать етеміз. Қоямыз. Так, дом. Одан кейін количество работа, яғни сізде ИП-ңызда бір адам өзіңіз жалғыз болатын болса, онда бір деп қоясыз. Ал бірнеше адам болатын болса, сол бірнеше адамды қоятын боласыз. Яғни 5 адам болса, 5 адам деген сияқты. Одан кейін мына жерге фамилияңызды қоясыз. Одан кейін қараңыздар. Бұл жерде 2 номер тіркеу керексіздер. Яғни рабочий телефон және де өзіңіздің сотовый телефоныңыз бола береді. Яғни бізде қазіргі уақытта қоямыз. Одан кейін міндетті түрде қарап алыңыз, өзіңіздің теріп отырған әріптеріңізді. Қателесіп кетпеу керек, бұл жерде өте мұқият болыңыздар.
Біздің кезекте барлығын толтырдық. Енді сохранить деген кнопкаға басамыз. Выбрать сертификат. Қараңыздар, бұл жерде бірінші сіздер сақтайсыздар, одан кейін қол қоясыздар. Міндетті түрде ERC-мен қол қойылады. Сосын жоғары жағында выбрать ECP дегенге басамыз. Бұл жерге де ERC-мен қол қоясыздар. Қараңыздар, бұл жерде сіздерде успешно добавлен деп тұр. Яғни болды. Енді сіздер бұл кезекте трудовой договор дегенге басамыз. Бұл жерде қараңыздар, еңбек кезет екі сайтта бар. Яғни бір ескісі және жаңасы. Енді біз және ескісіне тіркелген болатымыз, енді жаңасына кіретін боламыз. Выход деп басамыз. Яғни бұл жерде работодатель дегенге басамыз. Трудовой договор дегенге басқаннан кейін міндетті түрде өзіңіздің ипіңізді таңдайсыздар және де обновить деген кнопкаға басасыз. Бұл жерде сіздің данныйларыңыз барлығы шығады. Енді кезекте бізде және окетіміз дұрыс болмаған себептен окетімізді өзгертеміз. Ал егер сіздегі окет дұрыс болса, онда өзгертудің қажеті жоқ. Бұл жерде бізде оптовый розничный торговляны қазір біз өзгертеміз. Бізге шығарып берген сайты, және осыны таңдадық. Одан кейін міндетті түрде сохранить деген кнопкаға басамыз. Сохранить кнопкасына басқаннан кейін тағы да рабочий кабинет өзіңіздің ECP тұрған ERC-ны таңдайсыз және де пароль жазасыз. Подписать. Біраз кішкене күтесіз және успешно деген кнопка шығады. Одан кейін обновить деген кнопканы басып жіберіп ERC-мен қол қойсаңыз болады. Біздің кезектегі окетіміз қойылды. Ендігі кезекте бізде трудовой договор дегенге басамыз. Трудовой договорға басқаннан кейін бұл жерде зарегистрировать трудовой договор деген кнопка шығады. Соған басамыз. Соған басқаннан кейін бұл жерде өзіңіздің иіңізді көшіріп алып 12 сандық жерге қойып найти деген кнопкаға басыңыз. Найти кнопкасына басқаннан кейін автоматом сол кісінің барлық данныйлары шығады. Яғни фамилиясы, имясы, әкесінің аты барлығы шығады. Одан кейін қараңыз, номер договор дегенге 1 деп қоямыз. 1 деп қоямыз. Срок. Яғни сіздер бұл жерде срокты таңдамайсыздар. Яғни сіз өзіңіздің ипіңізді таңдап атқан себептен өзіңізді срок қоймайсыз. Біз кезекте сонда бізде қазір неопределенный срок деген кнопкаға басатын боламыз. Одан кейін қараңыз, енді сіз 2023-тің басында тіркеліп атқан себептен дата подписания договорға 1 деп қоясыз. Бізде жұмыс уақыты 2023-тің 4 күні басталған, яғни январдың 1 күні басталған, сол себептен 4 деп таңдаймыз. Бұл жерде қараңызда должность дегенге фирма, директор фирма деп қойсаңыз болады. Міндетті түрде сол должностьті қоямыз. Директор фирма деген шықты, сол кнопкаға басамыз. Одан кейін бұл жерде должность дегенге руководитель ИП деп қойсаңыз болады. Қойылды. Вид работа дегенде основной работа болады және де по совместительству болады. Яғни бұл жерде бізде основной таңдамаймыз, работа по совместительству таңдаймыз да, одан кейін гибкий графикті қоямыз. Яғни сізде мысалға көп жағдайда основной болса, сізде онда нормальный деген таңдайсыз. Ал біз бұл жерде гибкий графикті таңдаймыз, время график таңдаймыз. Одан кейін төменде дистанционный деген таңдай берсеңіздер болады. Бұл жерде Қазақстан таңдайсыздар және де Алматы қаласы, Астана қаласы, өзіміздің Байқоңырды қоямыз. Және де барлық адрестер қойылады. Одан кейін бұл жерде міндетті түрде подписать деген кнопкамен қол қоямыз.
подписать кнопкасымен қол қойғаннан кейін данный отправлен успешно деп шығады. Осылайынан сіздер толықтай еңбек кзетке тіркелесіздер. Ақпарат пайдалы болды деген ойдамын. Өздеріңіз лайк басып, комментария жазып, достарыңызбен бөліссеңіздер, нұр үстіне нұр болады. Қош сау болыңыздар.